мен Ая. Мен жүйрікпін ғой. Иә. Енді жетіп алдым. Рас айтады Әли жүйрік. Айналайын. Әли, Ая, бүгін қандай күн екенін білесіңдер ме? Қандай күн, ата? Жақсы күн шығар, а? Бүгін бүлдіргенге баратын шығармыз. Әлде балық аулаймыз ба? Әжесі, балалар шынымен де білмейді екен ғой. Атасы ау, көп жұмбақтамай айтсаңшы енді. Айтыңызшы. Ата, айтыңызшы. Айтыңызшы, ата. Айта ғой енді. Айтайын. Бүгін біздің үйде үлкен мейрам. Мейрам? Иә. Қандай мейрам, ата? Бүгін біздің Әлижанның туған күні. Менің? Менің туған күнім бе? Сенің туған күнің. Иә, Әлижан, сенің туған күнің. Бүгін сен 5 жасқа келдің. Охо! 5-ке! Иә, Эхей, туған күнім, Айналайын, туған күнім, құлыным. эхей! Алақай, естідің бе, Ая? Бүгін менің туған күнім, алақай! Мен 5-ке келдім. 1, 2, 3, 4, 5. Эхей, 5-темін. Мен 5-темін. Ботақаным ау менің айналайын. Туған күніңмен. Әжетайым менің. Туған күніңмен. Өмір жасың Мен ұзақ болсын, денің сау болсын, құлыным. Рахмет, әже. Үлкен азамат бол, Әлижан. Жасыңа жас қосыла берсін. Рахмет, ата. Ағатайым менің, туған күніңмен. Рахмет. Ал енді балапандар, бүгінгі Әлижанның туған күнін жақсылап өткізу үшін әжең екеуміздің сендерге арнап дайындаған тосын сыйларымыз бар. Иә, тосын сый. Алақай, алақай. Бірақ әзірге екеуің де көздеріңді жұмыңдар. Мен аш дегенде ашасыңдар. Келістік пе? Келістік, келістік, ата. Жарайды. Не болады екен? Ата. 1, 2, 3, көздеріңді аш. Ал енді аша қойыңдар. Ата, әже, мынау не? Қандай керемет. Бұл Әлижан, әжең екеуміздің сенің туған күніңе арнайы жасаған сыйымыз. Бұл сахна. Сахна? Сахна деген өлең оқитын, ән айтатын жер. Өлеңді, әнді кім айтады? Біз айтамыз, бүгінгі айтылатын ән де, өлең де саған арналады. Думандатып ән айтамыз. Алақай. Би билейміз. Маған? Маған арнап дейсіздер ме? Балапаным ау, бәрі де сен үшін. Бүгін Иә. сенің қуанышың, сенің туған күнің. Иә, сен үшін. Сонда менің туған күнім ше болмай ма? Менде туған күн жоқ па? Маған ән айтып бермейсіздер ме? Алтыным ау менің, сенің де туған күнің болады. Жер бетіндегі барлық адамның туған күні бар. Атаңның да, менің де, сенің де, бәрінің өз туған күні болады. Саған да ән айтып береміз, құлыным. Солай ма? Көп ұзамай, сенің де туған күнің болады, аятай. Иә, ол күн де алыс емес. Алақай, менің де туған күнім болады. Иә. Әли, туған күніңмен. Бұл маған ба? Рахмет, көжек. Жарайсың, көжегім менің. Ақтөс, бұл да маған ба? Рахмет, Ақтөс. Рахмет, достар. Әжесі, сыйлықтарымызды біз де берейік. Сыйлық? Берейік, атасы. Қандай сыйлық екен? Ал, Әлижан, мынау саған. О, ішінде не бар, ата? Ашуға бола ма? Әрине, аш. Аша ғой, құлыным. Не бар екен, Әли аға? О, ата, Мынау ең жүйрік машина ғой. Рахмет, ата. Керемет. Мынау да саған, құлыным. Әже, ішінде не бар? Ашып көр. Не бар екен? Әже, бұл не? Бұл дүрбі. Дүрбі? Бұны мен не Әли, істеймін? маған берші. Дүрбі алысты жақындатып көру үшін қажет, балам. Міне, қарай ғой. Қалай? Ата, әже, мынау керемет қой. Мен де көрейінші. Ая, мынау керемет екен. Жап жақын. Әли аға, мен де көрейінші. Ая, Көрейінші. сен машинамен ойнай тұршы. Ботаны көріп тұрмын. Жоқ, жоқ, Әли, машинамен ойнағым келмейді. Берші деймін. Әлижан ау, Ая да көрсін, бере ғой, балам. Бере қой енді. Жарайды. Тек, тек тез қайтарып бересің. Жарайды. Мхм. Бота! Ботаны қараңдар, керемет. Былай қарасам алыста жүр. Ал былай міне тұр. Жап жақын. Болшы, Ая, қайтаршы дүрбімді. Менікі. Әли, Әли, тағы да кішкене көре тұрайыншы. Әлижан, мына басқа сыйлықтарды да көргің келмей ме? Көремін, көремін, әже. Әже, мынау да маған ба? Мен қуыршақпен ойнамаймын ғой. Қуыршақ аяға. Иә. Қуыршақ? Қандай қуыршақ? Әкел. Әкел деймін. Рахмет сіздерге. Қандай әдемі қуыршақ. Оқасы жоқ, Менікі. құлыным. Сондай әдемі қуыршақ, Әли Туған аға, күн қарашы. менікі. Аяға сыйлық не үшін? Ая қарындасың ғой, Әли. Сенің туған күніңде ол да қуансын. Иә. Айтқандай, ау әжесі, мына сахнада көрсететін өнеріміз бар емес пе еді? Иә, атасы-ау, ұмытып барады екенбіз ғой. Аятай, сен бері кел. Түсіндім, әже. Бүгін Әлидің туған күні. Концерт болады. Ән айтылады. Орындайтын ата, сосын әже. Кеттік. Әхей. Әли аға, туған күніңмен. Бүгін бізде думан күн, мерекелі туған күн. Туған күн. 5 жыл бұрын Әлидің ақ кіндігін буған күн. Қандай боташым, құтты болсын 5 жасың. Елін сүйген ер болып, басқа ертең көш басың. Қандай боташым, құтты болсын 5 жасың. Елін сүйген ер болып, басқа ертең көш басың. Ата нағыз Рахмет, рахмет, ата мен әже. Рахмет, ата. Рахмет сіздерге. Айналайын. Енді мен Әли аға туған күніңмен ән айтам. Жарайсың, Ая. Би билейік, ойнайық, қуанышқа тоймайық. Туған күнін Әлидің тамашалап тойлайық. Тамашалап тойлайық. Тамашалап тойлайық. Бәрекелді, бәрекелді, туған күніңмен, құлыным. Рахмет, ата. Бәрі де сендер үшін, құлындарым. Қандай әдемі. Иә. Керемет. Бүгін менің туған күнім.